Қайырлы күн! Мінекей, біздің 2 апта бұрынғы өсірген баклажан және перец рассадаларымыз. Біздегі көрсеткіш 2 аптада мынадай. Өздеріңіз көріп тұрғандай, кейбір жерлеріне шықпай қойған, яғни ондай болып тұрады. Кейбір тұқымдар алып кете алмайды. Бізде қазір, дәл қазір менде терезенің алдында тұр, жарық жерде, күндіз, яғни терезенің алдына қойып жүрмін. Бірақ сонда да өздеріңізбен көріп тұрғандай, бастары жарыққа қарай қисайып, жарықты іздеп тұр. А егер лампа астында тұрса, бұлар түп түзу, бір қалыпты өседі. Бұған мен суды, яғни қарап отырсаңыздар өздеріңіз, бір қалай құрғап кеткен кезде құйсаңыздар болады. Алдағы уақытта нәтижесін бірге бақылап отырамыз. Және де менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз.